17-ші аудио мәтін. Мұстафа Өзтүрік. Қазақстан Республикасы Таэквондо Федерациясының негізін қалаушы, халықаралық дәрежедегі жаттықтырушы, таэквондошы Мұстафа Өзтүрік жайлы білеміз бе? Ол қазақ қана емес, бүкіл мұсылман баласының ішінен қара белбеуге ие болған тұңғыш спортшы. Мұстафа Түркияның Қайсері қаласында дүниеге келген. Ол Стамбулдағы орта мектепті бітірген соң Тайвань еліндегі экспериментальды университетті және халықаралық қатынастар университетінің журналистика факультетін қоса бітірген. Оның спорттағы алғашқы қадамы осы елде басталып, кәрістің төл спорты таэквондоны студент кезінде үйренген. Бұл туралы атақты спортшының өзі: "1970 жылы таэквондоны Тайваньда оқып жүргенде үйрендім. Апырай, аяқпен де ұруға болады екен ғой деп таңғалғаным бар. Ақыры сол жердегі Корей Ушуы деген мектепті бітіріп шықтым", – дейді. Мұстафа таэквондоны Тайвань мен Гонконгта үйренгенімен, палуандық өнер оның тұқымында бар еді. Әкесі Қабен Түркия жеріне келіп қоныстанған кезінде түрік палуандарын бірінен соң бірін жеңіп, күштілігімен көзге түседі. Сонда Қабеннің балуандық өнеріне риза болған түріктер ол ортаға шықса: "Ой, мынау нағыз түрікше күреседі ғой, мынау нақ түріктің палуаны ғой, мынау Өзтүрік қой", – деп Қабенді Өзтүрік атап кетеді. Сол Мұстафа Өзтүрік Түркияның Стамбул, Германияның Мюнхен қалаларында таэквондо мектептерін ашып, талай әлем чемпиондарын дайындап шығарған. Мұстафа өзі ашқан мектептердің төріне қазақтың қара домбырасын іліп қоятын болған. Ол еліміз тәуелсіздік алған жылдары елге оралып, Қазақстан таэквондо федерациясын құрды. Алматыдан өз мектебін ашты. Талантты шәкірттер тәрбиелеп, Қазақстанның алғашқы чемпиондарын шығарды.